Қайырлы күн көрермен, эфирде Балатайм бағдарламасы. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырып ұлттық анимациялық кино өнерінің ахуалы жайында болмақ. Біздің байланыс нөміріміз 95-55-77, 95-55-88, Астана қаласының коды 8-717-2. Хабарласыңыздар. Тақырыпты талқылауға келген меймандармен таныс болыңыздар. Анимациялар жасайтын бала Бекхан Тайғара. Қош келдің, Бекхан. Қош келдің. Астана фильм кино студиясының директоры, Қазақ ұлттық өнер университетінің аға оқытушысы Оразалы Жәнібек мырза. Қош келдіңіз. Анимациялық кино режиссер, Қазарт кино студиясының директоры Сахиолла Хасиет мырза. Қош келдіңіздер. Жалпы бұл анимациялық фильмдер жасау бізде бір тың жанр ғой. Кейін келген бір өнер. Жалпы Сахиолла, өзіңізге бір сұрақ қойғым келеді. Осы анимациялық фильмдер қалай жасалады? На әлемдік деңгейде анимациялық фильмдерді негізі екі топқа бөліп жасайды. Бірі классикалық анимация. Бұл жаңағы сценарийден бастап отырып, өзінің синопсисті алғаннан кейін сценарийде өзінің анимационный сценарий жазатын командасы болады. Жаңағы фильмдердің, съемочный фильмдер мен анимационный фильмдердің ортасында кішкене айырмашылығы болады. Өйткені анимация деген нәрсенің динамикасы кішкене тезірек. Уақиғаның ауысуы тез. Жаңағы қаншалықты бір өте ауыр кульминациялық жағдайлы болса да, оны анимацияның өзіне тән бір заңдылықтарымен жеткізу керек. Яғни бұл жерде сценарий жазушы, режиссер, содан кейін материал, яғни суретші болса болды ғой. Иә, ол жақсырап, жақсылап жеткізу керек. Іздемейсіз. Декорацияны да аса бір мықты іздемеген, есесіне мықты аниматор суретші іздейсіз. Мамандар іздейсіз. Яғни нақты қандай мамандар керек? Нақтылы бір керемет анимациялық сценарист керек. Одан кейін жақсы суретшілер керек. Бұл суретшілердің басты істейтін жұмыс фильм қалай болып шығады, не болып шығады, соны бір рет салып шығу керек. Бүкіл фильмді біз түсірмей жатып, съемка болмай жатып біліп отыру керекпіз. Не болатынын. Ол жерде жаңағы қиындау жері, біз біліп отыру керекпіз, бір сурет, бір кадр, бір сцена, ол қанша уақыт болады. Оны өзіміздің қиялымыздан есеп басып отырып шығарып аламыз. Ал бұл шығарған уақыт кейін өзгерілмейді. Бұл уақыттарды енді суретшілер барып жаңағы орын суретпен толтырады. Яғни бұл қазір енді техника дамыды деп жатырмыз. Бүкіл ғалам, неше түрлі компьютерлік бағдарламалар бар. Суретшілердің қызметіне әлі жүгінеміз бе біз? Әлде? Жоқ, әрине суретшілердің қызметіне жүгінеміз. Енді анимация деген дүние ол өнер, оның негізгісі өнер, негізі. Сол үшін енді техника қазір көп, 3D жаңағы басқа да бір VR арқылы жаңағы түсіріп, кәдімгі видеоны түсіріп алып, оны анимацияға айналдыратын деген көп деген әдісті амалдары бар, бірақ оның анимацияның өнер болып қалуына ең негізгі болатын адам ол режиссер мен жаңағы суретшілердің. Классикалық сипат беру үшін суретшілердің еңбегіне жүгінуіміз керек дейсіз ғой. Дұрыс. Енді анимациялық фильм деген біреуі кәдімгі анимациялық фильм ол өнер ретіндегі дүние. А екіншісі өндіріске пайдаланатын, болмаса басқа дүниелерге пайдаланатын анимациялық жобалар. Ол анимациялық фильмге жатпайды, ол тек анимациялық қозғалыстар. Бір туындыға қанша уақыт кетеді? Бір туындыға дегенде, мысалға бір 15 минут біздің стандарттық қысқа метрлі фильмімізге, енді адам санына байланысты әрине, мысалға керемет мамандандырылған бір тәжірибелі 50 адамдық команда болса, 15 минуттық фильмді бір 2 ай көлемінде істеп бітіру мүмкін. Жаңа сіз айтқан мамандар бізде бар ма Қазақстанда қазір? Суретшілер? Мамандар бар, жетіліп келе жатыр. Жетіліп келе жатыр. Енді Жәнібек мырза, бүгінгі анимациялық қазақ киносының, қазақ анимациясының ахуалы қандай? Сахиолла мырза, бәрі бар, бәрі жақсы деген сияқты сөз айтып отыр. Бірақ экранға қарасақ, бәрі жақсы деп айтуға әлі ертерек сияқты. Біздің өзіміздің төл туындылар аз екені рас қой. Сөйлесем, ұзақ сөйлейтін әдетім бар еді. Сөйлеңіз. 30 минут жетпей қалар. Мен тоқтататын әдетім бар, ұзақ сөйлеген адам. Енді қазақ анимациялық кино өнерінің бүгінгі ахуалы қандай дегенде, түп арыдан бастайтын болсақ, қазақ анимациялық кино өнері ең алғаш 1967 жылы Әмен Қайдаров атамыздың бастауымен Қарлығаштың құйрығы неге айырдан басталынды. Біздің қазақ кино өнерінің ең қуанышты жайты сол, бірақ ең қайғылы трагедиясы да сол болды. Өйткені трагедиясы деп айтатын себебіміз қазақ анимациясының ең биік шыққан шыңы да сол Қарлығаштың құйрығы неге айыр болып қалды. Сол деңгейде жеткен ешқандай бір анимациялық кино болған жоқ. Өйткені ол әлемдік халықаралық кинофестивальдан, Нью-Йорктан жүлде алып оралды ол фильм. Сондық деңгейде 50 жылдан асты ғой, 51 жылға қарамай. Жете алмады. Бірақ
Неге деп ойлайсыз? Өйткені ол көп себептер көп. Біріншіден білім дамыды, техника дами тұра, біз неге сол көшкелей салмадық? Қазір айтам ақырын-ақырын керек. Ал кейін тәуелсіздік алдық, экономикалық дағдарыстар болды, қайтадан қалпына келді. Сол қазақ кино анимациялық кино өнер десе, әмен қайдырып қазақ анимациясының атасы сол кісінен алшақтап кете алмаймыз. Алғаш қарлығаштың құйрығын неге айырып жасады? Сосын 90-шы жылдардың ортасы кезінде Қазақ ұлттық өнер академиясы Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында сол кісінің қолдауымен осы мамандық оқу бағдарламасына еніп, алғаш рет анимациялық кино режиссерларын дайындай бастады. Бірақ бір 3-4 жыл шықты да, одан үзіліп қалды. Сосын 2002-ші жылдар қайтадан қабылдай бастады. Сондай үзілістер болып шығып отырды. Ал нақтылы қазақ анимациясын дами бастаған кезі, жаңа леп, жаңа толқын келе бастаған кезі 2004-2010 жылдар аралығында болды. Өйткені ол кезде қазақ фильмде сол Әмен Қайдаров атамыздың қолдауымен, бастамашылығымен қазақ фильмнің ішінде академиялық анимациялық кино студия ашылған. Сол кино анимациялық кино студия жылына 3-4 қысқа метражды мультфильмдер шығарып отыр жыл сайын. Сондықтан ол оқып шыққан мамандар жан жаққа шашырап кетпей, сол жақта жұмыс істеуіне, сол анимациялық кино өнерін өлтірмей, ары қарай дамытуға мүмкіндік орай берді. Мен сұрағым, қазіргі жағдай анимациялық киноның. Енді сол қазақ фильм жылына 3-4 қысқа метражды мультфильм жасап отты ғой, бұл мамандардың деңгейін көруге мүмкіндік болды. Кейін Шымкентте Қастеев колледжінде ашылды оқу орны, сосын Қазақ ұлттық өнер университетінде оқу орындасы ашылды. Солдан оқып шыққан мамандар әрбір салада жұмыс істеп, қысқа метражды мультфильмдер жасады. Жылына ол 5 мультфильм. Яғни теңізге тұрған кешіріңізді бөлей кетеді. Яғни бізде бұрын оқытатын мамандар дайындау үшін мамандықтар жабылып қалды. Аз болды. Және мамандар дайындау үшін де мамандар керек еді. Олардың өзі аз болды, немесе жоқтың қасы болды. Бар болды. Бірақ қайтадан мына тәуелсіз дәуірде қайта түледік деп жатырсыз. 2007 жылдардан кейін қайта түлеп, осы кезде мамандар толып тұрылды. Жан-жақта бар кино студияларда қазір жасанған, жарақтанған бізде мамандар. Енді тек Алматы мен Астананың өзінде 10-нан астам анимациялық кино студиялары бар қазір. Енді қараңыз, дамымай жатыр деп айтуға әрине намысы бермейді. Десекте ауруын жасырған адам өледі дейді ғой. Кемшін тұстарымыздың жоқ екені, бар екендігі жасырын емес. Неге бұл сала кенжелеп келе жатыр? Неге соншама тез айналып жүруі бір ауыр сынып дөңгелек ауыр айналады? Мүлкім қаражатқа кеп тірелетін шығар. Ол соншалық қаражатты көп талап ететін сала ма? Өте көп қаражатты талап ететін сала. Өзіңіз басында айттыңыздар, кино түсіруден жылдам, басқа декорациялық кино актерларға түсіру деген шығам дегенде қимыл динамиканы айтып отыр. Кімге қаражат керек? Кейіпкерлерді айтып отыр ол кезде қимыл жылдам. Жоқ, енді бұл жерде анимациялық фильмге түсіру үшін кімге қаражат керек? Қысқа метрлі фильмде жаңағы 2 айға жуық жұмыс істеді дедік, 50-дей адам дедік. Сол 50 адамның барлығы жаңағы анимацияның қалай бүкіл әрекетті актер тұрып ойнайды экранға қарап. Ал аниматор оның бүкіл кадрын салады. 1 секундта 24 кадр болады. Енді соның бәріне әдетте бір мықты, яғни суретшіге ақша көп кетеді. Бір мықты аниматор ол күніне бір 2 секунд шығару мүмкін. Мысалға, бір үлкен команда күніне бәрі жабылып, қиын кадрлардан, қиын сценалардан 1 секунд, 1,5 секундын шығарса болады. Неге бізді кім келіп күстаналап мәнсұқтайды? Неге біз компьютердің осы бір жаңағы заманның дамыған техникасына неге біз жүгінбеске? Ақшаны үнемдеп компьютерге программаны кіргізсеңіз, ол салып берген әлде қайда тиімді емес. Қазір ондай нәрсе жоқ. Болмай ма ондай? Қазір мен жаңа қысқадан ұстап айтайын енді созбай. Сол басында мамандар аз болды. Қазір оқу орындарында мамандар бар, шығып жатыр. Анимациялық кино студиялары аз болған. Бүгінгі таңда 10-15-тен астам кино студия бар Қазақстан бойынша. Мемлекеттің тапсырысымен бүгінгі таңға дейін 3 толық метражды мультфильм шықты. Яғни Ертөстік және Айдағар, сосын Мұзбалақ, Күлтегін деген. Міне, өздеріңіз көрдіңіздер, Еуразиялық кинофестивалы кезінде Қан Шатыр мен Мегасентрде қазақ анимациялық кино өнерінің бүгінгі жетістігі болып саналатын Күлтегін мен Мұзбалақ толық метражды мультфильмдерінің көрсетілімі болды. Сол кезде көрдік біз, көрермендер болды, қаншама балалар келді. Мен осы күнге дейін бірде бір киноға сондайшама көрерменнің келгенін көрген емеспін. Бәрі өздері біліп келген, ине шаншитын орын жоқ. Жерге дізіліп отырды баспалдақтарға. Экранның алдына дейін дізіліп отырған қазақтың қара домбалақ балаларын көргенде тебіренбей тұра алмайсыз. Бәрі аяқталғаннан кейін 65 минут болды. Жақсы. Менің ойымша, Жәнібек, бізде мысалы үшін материал, яғни жаңағы сценарий деп жатырсыздар ғой. Балалардың ең бірінші санасын, көзін қызықтыратын
үлкен көркем дүние керек, иә, әлбетте. Сол үшін мына шетелдік өнімдерге қараймыз, біз жете алмай келе жатқан өмір бақи шетелмен салыстырған жақсы көреміз. Сүйте тұра шетелдік өнімдерге жете алмай келе жатырмыз. Мұз дәуірі дейміз, қаһармандар қаласы дейді. Балалар тегі қырылып, тіпті үлкен адамдардың өзі сүйсініп көреді. Көздің жауын алады, иә? Өте сондай тартымды шығармалар. Неге біз әлі сол ешкі, теке, қарға, алтын сақа, мына балаларға әлі өзінің санасына немесе бүгінгі тұрмыс тіршілігі қаланың баласы көретін, қалаға, ауданға, қалаға, орталықтарға көшкен қазақтың балаларына қызықты дүние неге жасалмай жатыр? Қалқама, мен қазіргі заман кейіпкерлері, қазіргі заман қаһармандары қайда? Қалқама, мен сізге бір қысқа ғана мәлімет айтайын. Егер бүгін таңда әлеммен теңесетін дүниелер жасайтын мамандар жоқ десек қателесеміз, бізде бар, Құдайға шүкір. Міне қасымда отырған Сақ-қасиет, Сақиолла қасиет, бұл жігіттер осыған дейін халықаралық қаншама жобалардың басы қасында болды. Мақтанышпен айтатыны, қазақ тарихы, анимациялық кино тарихында алғаш рет Еуропаға нарыққа шығып отыр бұл жігіттер. Яғни Швейцариядан, Индия мен Украинадан асып озып жасаған жұмыстары сапасы жағынан, уақыт жылдамдық жағынан алпытауына байланысты сериалдың алғашқы сезонын осы Қазақстан бізде алып отыр міне. Жақсы. Оның өзі үлкен жетістік. Яғни бізде мамандары бар, жеткілікті осы кезде тек мемлекет жағынан қолдау керек. Қолдау керек, халыққа яғни көрсету керек. Қазақ, қазақ фильм сияқты, қазақ фильмнен бөлек анимациялық кино бірлестігін студиясын құру керек. Бейхан, қазір сізбен біз сұхбат жалғастыратын боламыз. Кешірім сұраймыз, сізді көп күттіріп қойдық. Бірақ көрермен де көп күтпеу керек. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Алло. Иә, сізді тыңдап тұрмыз. Қояр сұрағыңыз болса, мархабат. Саламатсыз ба? Менің есімім Алия. Мен сұрақ қояйын деп едім. Жалпы осы біздің анимация дамып жатыр, иә, мамандар да жеткілікті. Алайда біз анимациялық мультфильмдерді біздің балаларымыз өкінішке қарай көре алмайды. Тек жаңағы жоғарыда айтып өткендей, иә, кинофестивальдарға барған кезде ғана көреді. Ал тікелей эфирлерден, жалпы хабарлардан, жаңағы арналардан не үшін көрсетілмейді? Балаларымызды олай біздің осы өзіміздің қазақ анимациясын қашан жаңағы кейіпкерлерді былай көріп, тек қана кинофестивальдарда емес, жалпы арнадан қалай қашан көреді, сол туралы сұрайын деп едім. Көрсетіледі. Жылына, мысалы үшін, жылына, айтып отырмын, қазақ фильмінен жылына 5 анимациялық фильм шығатын қысқа метражды. Қайда солар? Жылына 5-ін шығады. Қараңыз, сол 5-еуін Балапан арнасынан, Хабардан, Қазақстаннан көрсетеді, көрсетпейді емес. Ол біреуі 10 минуттан. Енді Қазақстанның базары біздің бір сериалды жасап шыққан нені көтере алмай қалуы мүмкін. Өйткені халық өте аз. Сондықтан бізге, біздің мамандыққа, біздің осы сияқты мамандарымызға бір жақсы реклама болса, жақсы жарнама болса, басқа елдерге, мысалға Орта Азия халықтарының ішінде осында бір керемет бар деп барлығы айталатын болса солай, онда біздің уже кішкене неміз үлкейеді. Тынысымыз кеңейеді. Тынысымыз кеңейеді. Сол кезде осындай шаруаларды істеуімізге болады. Түсіндім. Бірнеше енді бір-біріне байланған дүние. Бейхан Батыр, енді сөзді өзіңе бергім келіп отыр. Өзің анимациямен айналысады екенсің, иә? Неге бұл саланы таңдадың? Мен шын айтсам, телевизордағы, басқа экрандағы көрген мультипликацияларды көргенді өзім жасағанын білген соң. Қазір жасың нешеде? Қазір өзім 9-дамын. Неше жасынан бастап айналысып жатсың осы анимациялық? Мен өзім 8-ге толайын деп отырмын. Яғни бір жылдай болып қалды, иә? Аниматор болып жатқан. Бір жарым. Бір жарым жыл. Өз ойыңнан қандай кейіпкерлер жасадың? Жын айтсам көп, бірақ та ең жақсы көретім. Шын айтсам көп болды. Шынымен анимацияны планшетімен жасамағанда. Сан кішкене ұмытып қалдымда. Бірақ та мен есіме түскен бір күрішші деген мен жақсы көретін кейіпкерім болған. Өзің ойлап тапқан, иә? Иә. Суретін өзің салдың ба, қолмен салдың ба, әлде жаңағы компьютермен жасадың? Жоқ, бір арнайы бағдарлама бар. Сол жерде өзі жасалған фигуралар бар. Сол фигураны әр кадрын қозғалтып, өзі точкалар болады. Мысалы, қолын қозғалғанда бүйтіп бір кадр солай қоса береді. Мына ағаларың түсірген жаңағы айтып жатыр 10 минуттық анимациялық фильмдер көрсетілді дейді. Қандай аты қандай білесің ба? Қандай өзі біздің отандық, біздің арналардан, Балапан арнасынан көрген немесе басқа да кинотеатрлардан көрген
Қазақстанның ағаларын түсірген фильмдерді көрдің бе? Есіңде бар ма? Қандай фильмдер бар? Есімде Қошқармен теке. Қошқармен теке, иә? Ұнай ма? Ұнады ма? Иә, ұнаған. Мадагаскар, Қаһармандар қаласы, соларды көрдің бе? Иә, көрген. Мұз дәуірі. Иә. Иә, қалай? Сол саған қайсысы көбінесе ұнайды? Көбінесе қазіргі бастап атқан мультфильмдер, мысалы, Ральф мультфильмі екінші сезоны скоро шығады деп. Екінші кезеңі, иә? Дисней Уолттағы. А мысалы қазақ фильмдегі жаңағыдай айтқан Қошқармен теке. Солар. Ал мысалы... Көрдіңіздер ғой, баланың талғамы осылай. Біз теке мен қошқармен шектелеміз. Ал басқа әлемдік жаңағы шетелдік өнімдерді айтқан кезде саусағымыз... Балалар аңсап-сусап екінші кезең скоро шығады деп отыр. Жақында шығады деп отыр. Бұл қалай? Яғни балалар бірінші фильммен жаңағы баланың санасын бүкіл болмыс бітімін жаулап алып байлап қойды. Күт екіншісі көресің деп. Ал оны күтіп жүрген бала ертең ата-анасына кәдімгідей киноға, мультфильмге барам деп талап етеді, сұрайды. Енді мен жерде сөздеріңізді білемін, осы әңгімемен. Біз енді Қазақстанда халық аз білесіз. Мамандар аз. Енді-енді аяқтан тұрып келе жатырмыз. Ал шетелдің фильмдер деп айтасыз, шетел деген бір ғана ел емес қой, шетел деген бүкіл әлем. Олардың 100 жылдық анимациялық тарихы бар. А бізде енді қанша жыл, мысалы, аяқтан тұрып жығылып деген сияқты. Сондықтан шетел ол көп, ода көп тұрып талған бар. Тимбол жаңағы Disney, Walt Disney, DreamWorks дегендер олар 100 жыл болған компаниялар. Енді біздің нақты Қазақстанда анимация бір құлап, қайтып тұрып жатқанына. Қазақстанда қанша студия бар анимация жасайтын? 2010 жылы Астанада ашылған ең алғашқы анимациялық киностудия Астана фильм біздікі болды. Болды. Иә, ал бүгінгі таңда тек Астананың өзінде 7-8 анимациялық киностудия бар. Негізгі ошақтарының біріне айналды. Бұдан бұрын тек Алматыда ғана болатын. Ал Алматыда да 7-8 анимациялық киностудия бар. Сосын сіз айтқан жаңа 7-8 бар. 20-дай анимациялық студия. Елімізде қазір 20 студия бар. Бәрі кәдеге жарай ма? Скасса ма? Скасса жасап жатыр. Өйткені бізге мүмкіндіктің бірі осы Балапан телеарнасын мүмкіндік беріп отыр. Сол анимациялық киностудиялардың және жүрек жалғап ары қарай жұмыс жасауларына. Өйткені Балапан телеарнасының ашылуы анимациялық киностудияларына тамаша мүмкіндік болды. Сөзіңізді бөлдім, сізге онсыз да сөз берейін деп отырмын. Сіз шетел көрген қазақ деді жаңа. Европа елдерін біразын таңғалдырған, бәйге алған, құтты болсын. Сіз шетелдік кино студияларға ұсынған өзіңіздің материалыңыз бар ма жаңа, сценарий жұмыстарыңыз? Жұмыстарым болғанда біз бірінші жұмысты аутсорс сияқты. Біз оларға жаңағы анимациялық қызмет көрсету деген бағыт. Ол кісілердің жаңағы істелген фильмдерін біз осында алып келіп, ары қарай анимация қып жасап шығамыз. Вот солай біз бастадық жаңағы Егорфамен. Енді ары қарай өзіміздің мына көшпенділердің мәдениеті туралы шетелде жүрдалған қандай өнім сіздердің жаңағы? Бізде шетелде жылдалған дегенде біз шетелден сол нені жаңағы аутсор былай айтқанда қызмет көрсету тұтып алдық анимациядан. Солай болды. Ендігі нәрсе өздеріңіз түсірген дүние емес, мультфильм емес, кино емес, иә? Жоқ, бұны өзіміз түсірдік. Былай айтқанда біз яғни шетелдің сценарийін алып осында әкеліп істедік. Вот сондай әңгіме болды. Ендігі қазір істеп жатқанымыз өзіміздің тақырыптағы өзіміздің әңгімелерімізді, ертегілерімізді сол жаққа, сол жақтың қолдауымен ары қарай жалғастыруға деген сияқты. Енді бағанағы сұрағыңызға неге біз қазақтың анимациясы кешке дейін жаңағы баяғыдағы байырғы нәрселерді түсіре береді деген. Оның өзінде түсіре алмай жатыр ғой. Ол да керек. Енді сол әңгіме болды. Керексіз деп отырған жоқ біз. Оның массасы көп болатын себеп, көлемі көп болатын себеп, өйткені қазақтың анимациясы тұншығып қалған. Анимация деген мамандық дамымаған. Бірден осындай технология болды, осындай мүмкіндіктер болған кезде бірінші рет адам өзінің өткенін, өзінің кішкентай кезінде естіген дүниелерін, ұлттық қазынасын алып шыққысы келеді. Сондықтан бізде қазір өте көп жаңағы ерте замандағы дүниелер, болмаса ұлттық фольклор дүниелер бар. Бірақ енді оның өзін дұрыс айтасыз, дұрыс түсіріп шыққан жоқ. Ертөстік шықты, алдар көсөз шықты. Енді біз өзіміз көргеннен қорқамыз, өйткені ол дүниелерді біз балалық шағымдармен армандайтын. Біз кейін аниматор болсақ, бүкіл әлем таңғалатын ертөстік істеп шығамыз. Болмаса бүкіл әлем таңғалатын алдар көсөзін жасайтын едік. Бірақ қазір біздің мүмкіндігіміз шектеулі болып жатқан кезде басқа адамдар осы дүниені істеп шықты.
бірақ ол біздің көңілімізге толмайды. Мысалға жаңа маған сіз жеткілікті ақша бере қоямын десеңіз, мен екі нәрсе істерім. Ана ақшаны екіге жеткізетін емін бөліп. Біреуі жаңағы біздің алдар көсеміз ба, сондай бір керемет ақыл иесін жаңағындай формадан, жаңағындай образдан алып шығатын бір заманауи керемет алдар көсе жасап шығатын ем. Екінші нәрсе, Жәнібек ағамның айтып отқан сияқты, кассалық дүние. Кассалық дүние дегенде, мысалға сіздер ең жақсы білетін, сіздер деп ойлаймын, Том мен Жерри, сосын Маша мен Аю. Сол сияқты дүниелер, ол жерде былай қарасаңыз ешқандай нәрсе бір ұлттық емес, бірақ ол жерде идеология ұлттық. Сондықтан біз бір өте бір кассалық, мысалға бір кептермен бір құсты алсақ, болмаса бір жылқымен бір көрт шыққанды алсақ, сол екеуінен ақ біз көп деген өзімізге тән, мына көшпенділерге тән, болмаса қазақылыққа тән идеологияны тығаламыз. Ешқандай оюды жабыстырмай ол жерге, болмаса көзін қысық қылмай ақ, біз өзімізді сол жерден айтып шығаламыз. Өйткені ол кассалық фильм, ол ешкімге тән болмау керек, бірақ ең соңғы айтатын идеологиясы бір нәрсені бағыттап тұру керек. Яғни адамзатқа тән гуманистік жаңағы ортақ сезімдерді, қасиеттерді ұлықтайтын, насихаттайтын кино. Ал соның ішіне біздің әрекетімізді, біздің іс-қимылымыз, біздің ойлау тәсілімізді сіңдіріп жерсек, ол қазақи. Жас Бекхан, бүгінгі балаларға қалай ойлайсың? Енді өзіңде болашақ аниматор үлкен маман ретінде мен сені көріп отырмын. Бүгінгі балаларға саған, сенің достарыңа, сенің замандастарыңа қандай туындылар керек? Қандай кинолар керек деп ойлайсың? Ойларым көп, бірақ негізі мен 4-тен немесе 10-ға дейін жаста балаларды алып, оларға не ұнайды. Содан достарымнан, жақындарыма сұрап, бір ортақ ойды қосып, бір жақсы толық метражды анимация жасап жібердім. Қандай кейіпкерлерді көргің келеді? Телевизордағы мысалы қазақ, фантастикалық, батыр, бәріне көмектесетін, қолы келетін, ұшып кететін, иә? Аспанға да ұшатын, жердің астына да кіріп кететін сондай кейіпкерлер болғанын қалайсың? Оны қай тілде сөйлегенін қалайсың? Қазақ тілінде ме, ағылшын тілінде ме, орыс тілінде ме? Қай жерде жиі алынса, сол тілде. Мысалы, Қазақстанда көрінсе, оған қазақ тілінде. Россия немесе... Басқа әлемге шықса, ағылшын тілінде дейсің ғой, иә? Ағылшын. Қазіргі әлемдік енді анимацияның барлығы толықтай 3D форматына, үлгісіне көшті, иә? Бізде қалай бұның жағдайы? Бізде енді көшіп келе жатыр. Жаңа екі полуметражный фильм деп айтты ғой, екі толық метраж фильм. Соның біреуі Күлтегін деген толық 3D форматта шықты, 3D форматында, 3 өлшемдікте. Енді ол осы уақытқа дейінгі ең жақсы бір сападағы 3D форматтағы анимациялық фильм. Енді дәрежесіне салыстырған кезде халықаралық дәрежеге бір әрқандай бір елдің кинотеатрына шығаруға болады сапалық жағынан. Ары қарай бұйырса жаңа мына кісі айтып жатыр ғой, Балапан арнасында көптеген мүмкіндіктер болып жатыр бізге. Мен Сахиолла, кешір сөзіңді берейін, жаңағы 3D деген сөзді ойды тегін қозғап отқан жоқпыз. Қазір бәрі күн сайын, секунд сайын, сағат сайын дамып дәуірлеп жатқан уақыт. Ана ескі дәстүрмен, ескі техникалық жетістермен түсірілген кинодан гөрі қасымыздан қызыл жасыл көздің жауын алатын, санамызды жаулап алатын, соның өзін ішіне кіріп кетіп, өзің солармен бірге ойнап күліп, сонымен бірге күйіп пісіп отырасың. А біздің кейіпкерлердің қимыл іс-әрекеті әлі болбыр бәсең, қозғалып жүріп тұруы, сондай көз тартымсыз дүние. Мүмкін осыдан кейін шығар, біздің мүмкін жаңағы ертегілеріміз де тіпті анимациялық киноға сүруге таптырмас материал шығар. Біз тек қана сол техникалық жағын жетілдіруіміз керек шығар. Қалай ойлайсыз? Бізде енді қалқаман, сіз көргеніміз, көрген анимациялық фильмдеріңізбен біз өзіміз қадағалайтын анимациялық фильмдер басқалы екі түрлі болады. Мысалы үшін, біз өзіміз анимациялық кино саласында болғандықтан қандай кино студия, қандай деңгейде жасайды, оны жақсы білеміз. Яғни сіз айтып отырғандай, қарасаңыз көздің мейірі, қанатын сондай анимациялық фильмдер жасалып жатыр ба? Жаңағы айтып отырған Күлтегін 3D анимациялық фильм, оның деңгейі қандай екендігін Алла қаласа сентябрь айында Португалияда кинофестивалға шақыртып алып отыр, өтті комиссияның. Бұның өзі деңгейінің халықаралық деңгейде көтерілгендігін білдіреді.
Сонымен бірге жаңа қандай жүлде алған фильмдер бар деп айтып отырсыз ғой. Астана фильм біздің 2010 жылы жасаған Аңшы деген анимациялық фильміміз Ресейде Қазан қаласында Ислам елдері кинофестивалында 2 арнайы жүлдені алды. Сонымен бірге жаңа гран-фри алды деп жатырмыз. Өзімізде де бар. Сол сияқты ақырын-ақырын жүлде алып, деңгейі жоғары деңгейде әлемдік кинофестивальдарға орын алмаса да комиссиялардың бірінші, екінші турынан өтіп жатқан анимациялық фильмдер бар. Бұның өзі біздің үшін қуаныш, мәртебе. Яғни, алдағы уақытта күзге қарай көрген кезде, сол күлтегі мен мұзбалақты көрген кезде, қазақ анимациялық кино өнерін деңгейі көтеріп тұрғой деп айтатын. Менің балам, менің төрт балам көріп отырып, мынау Францияда, Қазанда, немесе Германияда орын алған мультфильм екен деп көрмейді. Ол қайда орын алмаса да ол көреді ол. Балама менің ондай мақтаныш керек жоқ. Дұрыс, ол сыртқы келбетімізге мемлекет сіздің еңбегіңіздің еленуі керек шығар. Бірақ балаға ол орын алған ба, жүлде алмаған ба, алмаған баланың санасында оның бес тиынға қажет жоқ. Дұрыс па? Дұрыс. Балаға керекті материалды жасасақ деген. Қараңыз, бір кино студияда 15 адам жұмыс жасайды. 15 адам бір 10 минуттық мультфильмді жасау үшін, сапалы балалардың көңілінен шығатынын жасау үшін 7-8 ай уақыт жұмсайды. Сонда олар егер мемлекет қаржыландырмаса, егер жасап шықса да оны YouTube-тарға салатын болса, ел көреді, о, керемет жақсы жасап дейді. Сонда 15 адам 8 ай бойы бала шағасы семіз тастап істейді. Бәрі қаражатқа кетіреді. Иә, қаражатқа кетіп, мемлекеттің қолдауына кетіп. Ортада. Телефон бар екен, Сафиолда, сосын жалғастырамыз. Саламатсыз ба, сіз тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Балалар анимациясы. Өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Мен Астана қаласына хабарласып тұрмын. Жасанамын. Балам мультсериалдар көреді. Бірақ бір айтатын жағдай, мультсериалдардың көбісінің кейіпкерлері маған ұнамайды. Бәрі құбыжық, мутанттар, көзі біреу, мүйізі екеу, бәрі. Негізінде бір сүйкімді балаларға, балалар көруге лайық, жарлық, бір анимацияны жасап шығаруға болмай ма? Немесе жағымды кейіпкерлер. Иә, жағымды кейіпкерлер. Мысалы, немесе заңға, кәдімгі заңға ережеге осынша жасқа дейінгі балаларға осындай анимацияларды көрсетуге болмайды, жасауға болмайды деген ережелер енгізуге болмай ма? Соны сұрайын деп едім. Енді бұл сұрақтар бойынша менше бізге ғана біздің айналамыздағы сұрақ сияқты емес бұл. Өйткені жаңа кімге көрсету керек, оны көбінде біз шешпейміз. Біз тек өзіміздің аудиториямызды талдаймыз да, тапсырма бойынша берілген анимацияны істейміз. Енді оны негізі мемлекет нақтылы бір ең дұрысы бір ереже шығарып, мысалға анимациялық ассоциация бола ма, жоқ басқа бір қоғамдық топтар ма, нақты шығып жатқан дүниелерге өлшем қойса, соның жаңағы нәшерлерін нәшер деп, жақсысын жақсы деп, мынаны қоюға болады, мынаны қоймау керек, болмаса мынаны шалық балаға көрсетпеу керек деген сияқты бүгіл ережелерін орнататын бір үлкен заңды құзыр болса, онда бізге керемет болатын еді. Өйткені жаңа сіздер айтып жатырсыздар, персонаждың түрлері онша емес, болмаса неге біздікі талтаңдақ қалды, неге алдар көз анандай мынандай деп, оның бәрін шын айтсақ біз істемедік шын айтқан кезде. Біз істей аламыз, бірақ біздің қолымызда қазір енді шығып жатқаннан кейін ондай мүмкіндік болмай жатыр. Ал ондай мүмкіндікті пайдаланған адамдар көріп отырсыз қандай нәрсе істеген. Сондықтан барлық әңгімені бізге келтіре берудің қажеті жоқ кейде. Жақсы. Сосын қосымша қоса кететін. Және бұл кісінің қойған сұрағына байланысты, мысалы үшін бізде өзімізде ұяламыз, сол телеарналардан кейбір телеарналар қалғансыз көрсете береді. Біреулер бір таныс-біліс байланыс арқылы алып кетеді де мультфильмдер жасап экранға неғып жатады. Бұның өзі біз үшін жүрегімізді ауыртатын нәрсе. Сондықтан біз апрельде алғаш рет республикалық Әмен Қайдаров атындағы анимациялық кино өнеріне байланысты ғылыми конференция өткіздік те, кейін Қазақстандағы маңызды деген 8 анимациялық Алматы Астанадағы 8 анимациялық кино студия бірігіп, Қазақстанның анимациялық кино студияларының қауымдастығын құрдық. Енді сол қауымдастықтың ең алға қойып отырған басты мақсаттарының бірі, жаңағы сіз айтқандай, қазақ фильмінен бөлек анимациялық кино бірлестігін құру. Сосын соның ішінде жаңағы әрбір жасалып жатқан телеарнада жасалып жатқан анимациялық фильмдердің көркемдік алқасы дейміз ғой, көркемдік шешіміне, персонаждарына ой-пікірін айтатын мамандардың тобы құрылды. Жақсы, түсінікті. Рахмет. Енді жаңа таяқтың бір ұшы бізге келіп тиеді деп жатсыз ғой, бір ұшы емес екі ұшы да келіп тиіп жатқан сияқты. Өйткені енді бұл салаға жауапты маман ретінде бүгін шақырып отырғаннан кейін бұл саланың ыстығына күйіп, суығына тоңатын өздеріңізсіздер. Енді жаңа қаражат керек дедіңіз көп дүниеге. Бек қандай батырларға, осы болашақ мықты аниматорларға қандай қолдау бар сіздердің тараптарыңызда?
көзі жанып тұр мені. Жаутаңдап екеуіңізге кезек-кезек қарап отыр. Бізден ең үлкен көмегіміз сол. Біз жыл сайын өзіміз жасаған мультфильмдеріміз шығарып жатқан. Сол біздерге үлкен подарок деп білеміз, сыйлық деп, тарту деп. Сонымен бірге, егер балалар қалатын болса, біз өзіміз студияларымызға әкеп көрсетіп, қалай жасалатынын ақыл кеңесімізді айтып, мамандармен бірге жұмыс жасауларына мүмкіндік. Жақсы, рахмет. Біздің хабардың уақыты шектеулі, жарты сағат мінекей жанталасып отырып, қалай өткенінде байқамай қалдық. Жұмыстарыңызға береке тілейміз. Біздің Бекханым болашағы зор болсын. Қазақ кино анимациясында өзінің орнын алатын үлкен оқылан азамат.